Hello, children. How are you? Are you okay? Are you ready to start today's lesson? Selimetsin mi bağır? Bunu sabahta batala dayınız da. Okay. Let's start our lesson. Students, children, please open your books, page 100 and 101. Okay? Kitabımızdaki 100. және 101. Listede aşağımız. Yes. Ашқан болса, бізде checkpoint 7. We have here a checkpoint for module 7. Бізде мұнда 7-ші бөлімге қайталау жұмыстары берілген. Балалар, бұл сендердің осы бөлім бойынша бақылау жұмыстарың болады. Okay? Және BJP. This is your summative assessment tasks for this unit. Yani bu sizlerden osu bölümge arnağan BJP jumıstarım bolat. Sizlerge ade ıngaylı bolu üçin men osu tapsırmalarda bereyin dep otırmın. Tapsırmalar kalay orındalu kerek, kalay jazamız, sonun barlığı kazır sizlerge tsindiretin bolam. Balar, bol BJP jumısı biz özümüzdün kündelikti jumıs taptirimizge orındayık. Және сол жұмыс орындалған жұмысымызды маған тексеруге жібереміз. Мен сіздерге тексеріп, жинаған балдарымды айтатын боламын. Бізде 3 тапсырма болады, балалар. 3 тапсырма. Қарайық. Бірінші тапсырма. Exercise 1. Do the crossword puzzle. Бұл жерде балалар сендер crossword шешулерің керек, ә? So, қарайық, бұл жерде нені білдіретін, қалай орындауымыз керек кроссвордты. Осыған дейін шешіп білетін шығармыз, осыған дейін кроссворд шешіп көрген шығармыз. Сонымен мына сөзге қарайық, across, yeah? Across and down деген екі сөз тұр. Across балалар бұл көлденеңнен деген сөз, яғни көлденең бұл мысалы бір, мында үш, бес, жеті деген сияқты. Cross. Across дегеніміз көлденең. Ал down, down дегеніміз бұл төменге қарай. Okay? Төменге қарай. Мысалы 2, 4, 8. Сол көлденең ба, әлде төменге қарай ма, соған қарай отырып біз кроссвордты шешетін боламыз. Yeah? Okay, so across. Across қарандар. Мына жерде мысалы бір, иә, бір не мысалы бізде fish, иә, fish, яғни біз мына бір деген жерге жазуымыз керек fish деп. Көрдіңдер ма, мұнда барлығы жануарлардың атаулары. Біз сендермен жануарлардың атауларын өткен болатынбыз. Окей, сол келесі down, down, иә, мысалы down-да қарайық. 2 деп тұр, иә. 2 бұл down, яғни мына жерге жазуымыз керек. Екінші суретте не бейнеленген бала? Екінші суретте бейнеленген бұл жылан, иә, ағылшынша snake. Мында жазуымыз керек snake. Балалар, біз кроссвордты осылай шешетін боламыз. Иә? Мына жердегі сөздерге сәйкес сәйкес жануарлардың атауын жазамыз ағылшынша. Жақсы. Олай болса келесі жаттығуға өтейік, балалар. Неге келесі жаттығу? Match the stickers. Мұнда сендерге стикерді сәйкестендірім деп айтқан. Бірақ біз стикерді сәйкестендірмейміз, балалар. Біз осылай 1, 2, 3, 4 деп сол жыл мезгілінің суретін саламыз. Okay, please draw these seasons. For example, the first picture in for you should to draw spring. Okay, spring. Сендер бірінші суретке spring. Қай жыл мезгілі бұл? Иә, көктем. Көктем, яғни көктемді салуларың керек. Балалар,
Ağaç dibini ilesek de bu adı. Olay süret salınlar. Kıyın süret salıp gerekmez. Okey. Sonra one spring. Bunda spring süretini salamız. Two autumn. Bunda autumn süretini salamız. Three winter. Four summer. Okey. Please draw the seasons. Olsa жыл мезгілдерін суретін салып шығасыңдар екінші тапсырмаға. Жыл мезгілдерін суретін салып шығасыңдар. Қиын сурет салып керек емес, тек бір ағашты әртүрлі жыл мезгілінде белгілесек те болады балаға. Жақсы, келесі. Қазір келесі жаттығуға өтейік енді. Үшінші жаттығуға ну. This is the third exercise. Енді үшінші жаттығу. Бала, үшінші жаттығуда сендер мен қазір тыңдататын сөйлемдерді жазып шығуларың керек. Okay, you should write down the sentences that you have listened to. Okay, мен қазір сөйлемдерді тыңдаймын. Төрт сөйлем тыңдаймын. Сол төрт сөйлемді дәптерге сөйлем ретінде ғана жазуыңыз керек болады. Okay. So, are you ready to listen? Yeah, bunda listen and the circle деп жазылғанмен, біз тыңдаңда және қошан деп жазылғанмен, біз оны қошамаймыз. Біз тыңдаған сөйлемімізді дәптерімізге жазып қоямыз. Бала, дайынбыз ба тыңдауға? Тыңдауға дайынбыз ба? Бастайық. One. He can't climb. Two. He can sing. Three. She can dance. Four. She can't hop. And again. One. He can't climb. Two, he can sing. Three, she can dance. Four, she can't hop. Жақсы бала, яғни біз осы төрт сөйлемді тыңдадық, сендер осы төрт сөйлемді жазып шығасыңдар. Мысалы, бірінші сөйлемде не айтылды? He can't climb. Yeah? Ол өрмелей алмайды. He can't climb. Осылай, ол келесі сөйлемдерді жазып кетеміз балалар. Жақсы. Осылай, жазып болғаннан кейін, осы біз үш жаттығуды ғана орындаймыз. Төртінші жаттығуды орындап қажет емес. Енді қарайық қазір қалай орындаймыз. Сендердің дәптерлеріңде қалай жазылу керек, соған қазір назар аударайық балалар. Мінекей, бірінші жаттығуларың мынадай болу керек. Бүгінгі күнді жазыңдар, мында 24-ті деттік, бірақ 30-ші сәуірді жазамыз. Okay, the 30th of April, check point 7. Содан кейін не бірінші жаттығуда осылай жазуымыз керек. Бірінші жаттығуда біз мынаны сызуымыз керек, біздің осыны толтыруымыз керек балалар. Okay? Дәптерлеріне осылай сызылып толтырылсын. Келесі жаттығуда екі деп қоямыз да, біздің астына бірінші spring деп сурет саламыз, екінші autumn деп сурет саламыз, үшінші winter деп сурет саламыз. For summer and draw, okay, сурет саламыз. Бұл екінші тапсырмаларым, содан кейін неке үшінші тапсырмаларында жаңағы тыңдаған төрт сөйлемімізді жазып кетеміз. Болды. Например, he can't climb, yeah? Or he can sing. Осылай сөйлемдерді жазатын боламыз. Балалар, осы жаттығуларды, осы тапсырмаларды түгел орындаймыз. Сосын маған жібереміз. Okay, please do all these exercises and send it to me. Okay,
This is your summative assessment tasks for Unit 7. Bunlar bu sizlerin bölge bölge misterin otu bölge varın olgan. Okay, so please do it and send it to me, okay? Goodbye, see you.